балабақшаға қабылдаудың жаңа ережелері бектілді. Бұл сорындар бюллетені қашан жарияланады кезектің келгенін қайдан көруге болады келесі сюжетте мектепке дейінгі ұйымдарда орындарды бөлудің ашықтығын қамтамасыз ету мақсатында қазақстан республикасы оқу ағарту министрлігі балалардың кезектілігін есепке алудың бірыңғай базасын әзірлегенін хабарлайды осыған байланысты павлодар қаласы мектепке дейінгі білім беру саласында мемлекеттік қызметтер көрсетудің жаңа тетігіне көшті яғни балабақшаға қабылдаудың жаңа ережелері бекітілді каким образом система будет распределять места детским садом жолдамалар қалай беріледі алдымен балабақшамен бос орындар бюллетенін толтырылады ол бізбен облыстық білім басқармасымен тексеріліп бекітіліп министрлікке жібереді содан кейін ғана бос орындар бюллетені жарияланады яғни оның уақыты әзірге белгісіз по всей области осыған дейін алдын ала броньдау жүйесі болды ал қазір бірыңғай база жұмыс істеп тұр кезектің келгені туралы он төрт он төрт нөмірінен ата анаға смс хабар ретінде жіберіледі в случае если он согласен он отправляет код алдымен атанаға 14-14 сіздің кезек келді деген хабар келеді егер қалған балабақшаға баратын болса я деген батырманы басады одан кейін сол нөмірге балабақшаға жолдама келеді ол индиго 24 сайтында менің жолдамаларым деген жерде шығып тұрады егер тиісті құжаттардың бәрі қолда болса атана электронды келісім шартқа қол қояды жаңашылдықтың бірі электронды шарт. себебі шарт осыған дейін жазбаша қағаз түрінде болған сонымен балабақша атана толтырған электронды келісім шартты толығымен қарап шығады оның ішінде екпелердің анықтамаларын атана туралы мәліметін тексеріп қол қояды шартқа қол қоймау себептері бар приказом министра здравоохранения денсаулық сақтау министрлігінің бұйрығына сәйкес балабақша тобында екпе алмаған бала саны он пайыз ғана болу керек яғни бір топтағы 90 пайыз бала екпе алуы тиіс сондықтан келісім шартта баланың екпе алғаны туралы ақпаратты балабақша көре алады яғни сіз таңдаған балабақша мен топта екпе алмаған балалар он пайыздан асып кетсе ата анаға орын бермеуге құқылы направляет электронный договор айта кетері қазіргі кезде балабақша кезегіне индиго порталы арқылы тұруға болады онда босаған орындардың саны жарияланып отырады самал Қалиқыз евгений алейник ертіс